1853 жыл. Испания, сот залы. Жиналған халық тыныш қорқып отыр. Олар не болып жатқанын бір-біріне түсіндіре алмай әлек. Бұл жердегі оқиға соңынан 1778 іс қасқыр адам деген атқа ие болды. Сотталушы орындығында шамамен 40 жасар кісі отыр. Алайда қорқынышты әрі қауіпті болып көрініп тұрған жоқ. Бірақ жиналған жұрт одан өлердей қорқып отыр. Оның 13 қатыгез кісі өлімді айыптады. Денелер адам танымастай халде. Ең бастысы ол өзінің кінәсін мойындап отыр. Бірақ өзін айыпты сезінбейді. Ол кінәлі емес. Себебі ол қылмыс жасап жатқанда есін білмеген. Өзін қарғысталған деп санап, екі өмір сүріп жатқанын айтқан. Байланысты таңқурай, сіздер клиникалық ликантропия деген терминді білесіздер ме? Жоқ. Онда бір қызық айтып берейін. Бұл психикалық аурумен ауырған адамдар өзін қасқыр деп ойлайды. Болмаса қасқырға айналамын деп болжайды. Бұл сезімді бүгінгі шығарылымның кейіпкері бастан кешірген. Испания 19 ғасыр. Испанияның Роберт де Кау атты қаласы таң атысымен дүр сілкінді. Орманнан екі адамның денесі табылды. Әйел және оның кішкентай қызы. Денелер адам танымастай күйде, тістелініп бөлшектеліп тасталынған. Тәжірибелі аңшылар бұл адам баласының қолынан келмейді деген тұжырымға келді. Бұл ойға сыймайтын қатыгездік. Олардың денесін біреу өткір тырнақтарымен тырналап тастаған сияқты. Облыс ішінде орманда бір құбыжық жүргені жайлы өсектеп тез тарап кетті. Иә, бұл тұнып тұрған ақымақтар ғана сенетін ертегі сияқты көрінеді, иә. Бірақ бұл 19 ғасыр болатын. Қоса алғанда бұл кезеңдерде Испанияда аштық болып жатқан. Мұндай қиын жағдайда өмір сүріп жатқан халық. Жоқ, адам. Есінен ажырасуы мүмкін емес пе? Құбыжық қасқырға келетін болсақ, ол уақыттар үшін барлығы мүмкін. Мысалы, Францияда жалпы қасқырға айналуы мүмкіндігін 30 адам өлім жазасына кескен. Бұл сол кездердегі жалпы адамдар санына қарайтын болсақ, мүлде сұмдық көрсеткіш. Қазір орманда құбыжық жүр деп айту нағыз кринж емес пе? Ал сол уақыттар үшін кәдімгідей бұл ақиқат болған. Мұның бәрін сіздерге айтып берем дегенше тағы бір әйел және кішкентай ұлы жоғалып кетеді. Орманда жергілікті тұрғындар біртүрлі дауыстар ести бастады. Тіпті құбыжықты алыстан көргендер де пайда болды. Біраз уақыт өте екі дене табылды. Тағы да кішкентай қызы бар әйел. Соңынан тыныш күндердің бірінде кенет тұрғындар бұл жаппай ит болып жатқан құрбандардан бір ортақ сәйкестік тауып алды. Олардың ешқайсысы жалғыз өзі орманға кірмеген. Құрбандардың қасында әрдайым үшінші адам болған. Неге дейсіздер ме? Жоғарыда айтқанымдай аштық болып жатты. Ішерге тамағы болған адамдар жаппай көше бастады. Әсіресе ауылдық жердегі христиандар үлкен қалаларға жұмыс іздеп, күн көру үшін келіп жатты. Осы кезеңдерде бір қызық мамандық пайда болды. Жол көрсетуші, яғни гид. Карта жоқ, ешкім де жолды білмеді. Антонио Гомеш осындай гидтердің біріне айналды. 40 жасар орташа бойлы ер адам. Білімді, оқуды, жазуды жақсы білетін. Бұл сол кездер үшін сирек кездесетін құбылыс. Себебі ол кезеңдерде көп адамдар жоғарғы білім алмады. Ол үй жұмыстарын жасайтын жалдамалы жұмысы болып жұмыс істеді. Кір жуды, бұзды, жалғады, жөндеді, егістіктен өнім жинады. Жергілікті азаматтар оған күмәнмен қарайтын. Ал әйелдер қауымы сөзсіз сенетін. Ер адамның барлық құрбандарға қатысы бар екені анықталған соң лезде тұтқындалды. Осы сәттен бастап бұл оқиғаның ең қызық жерлері басталады. Біріншіден, Антонио Гомеш деген оның шын аты болып шықпайды. Оның шын аты Мануэл Рамасанта. Және ол кісі өліміне айыпталып іздеуде жүрген екен. 1843 жылы Мануэлдің 600 реал қарызы болған. Бұл қарызы жергілікті констебл алуға келген. Олардың кездесуінен соң констеблдің денесі табылды. Ал Рамасанта үшті күлі жоғалып кеткен. Тергеуде Мануэл барлық қылмысын мойындаған. Бірақ құрбандар менің қолымнан қаза таппады дегенді айтуын доғармаған. Себебі ол қасқыр. Құбыжық қасқырдың ұсталғаны жайлы ақпарат бүкіл әлемге тарады. Енді сот болатын сөзсіз. Бірнеше сот бұл істі жүргізуге таласады. Бірақ бұл Алиариста орналасқан соттың қолына тиеді. Сонан бұл оқиға солай да аталып кетеді. Алиаристегі құбыжық қасқыр. Рамасанта өз мойындауларын бере бастап қарғыс алғанын айтады. Бұл бүкіл отбасыда болып тұрмыз. Ол қасқырға айнала алатын. Бұл сотта Мануэл берген куәлік әлі күнге дейін сақталған. Онда Мануэл тауда барғанда екі қасқыр көріп, еңбектей кетіп бірнеше рет айналған соң қасқырға айналғанын айтқан. Осылайша бірнеше күн бойы екі қасқырмен жүріп, қарындары ашқан соң адамдарға шабуыл жасап жеген екен. Бір қызығы сот бұл әңгімеге сенді. Енді олар құрбандардың адам қолынан жазым болғанын дәлелдемек еді. Сот құрбандардың денесін зерттеді. Кәдімгідей зерттелген соң, олардың төртеуі шынымен қасқырдың қолынан қаза тапқаны анықталды. Алиаристен шыққан құбыжық қасқыр кім?
Мануэл Рамасанта 1809 жылы 18 қарашада Реклейн ауылындағы көпбалалы отбасында дүниеге келген. Ол туылғанда бір қызығы орын алған. Адамдар ауруына байланысты жынысын анықтай алмаған. 6 жасқа дейін Мануэлді қыздарша тәрбиелейді. Мануэл бай отбасыдан шыққан деседі. Себебі ол білген оқу жазуға бұл уақытта анау-мынау адам қол жеткізе алмайтын. 21 жасында Мануэл шаңырақ көтереді. Бірақ бақытты неке ұзаққа созылмайды. 3 жыл өте әйелі өмірден озады. Жоқ, қателестіңдер. Ол өзінің әйелін өлтірмеген. Әйелі басқа себеппен қыршыннан қиылған. Жан-жарының өлімінен соң Рамасанта жаңа өмір бастауды шешіп, бүкіл Испания бойынша саяхатын бастады. Кейбір деректер бойынша ол тіпті Португалияға дейін жетті. Бұл саяхатта ол Испанияны кеңінен танып қана қоймай, орманда еркін жүруді үйренді. Мұны соңынан гид болу үшін қолданды. Барлығы бұлай жүзеге асқан. Мануэл әйелдерге: осындай мен бүкіл Испанияны аралағанмын, жолдарды жақсы білемін және сендерді таңғажайып өмірге алып барамын деп сендірген. Және өзімен бірге алып кеткен. Ал сосын әйелдердің қайда екенін басқаларға сұраған кезде, олар жақсы өмір сүріп жатырмыз, рахмет Мануэл, от души деген сияқты жазылған хаттарды көрсеткен. Сонда адамдар жай ғана оған сене салған ба? Әрине, жоғарыда айтып өткенімдей бұл 19 ғасыр. Әлі барлығы жалпы білім алмайды, хат жаза алмайды. Сондықтан қағаз білімсіз адамдар үшін әлде қандай бір керемет дүние болып көрінетін. Сотта көптеген эксперттер френология ғылымын қолдана отырып, яғни Мануэлдің ми сүйегі арқылы психикасы мен мінезін зерттеді, және оны есінен алжаспаған деп қорытындылады. Осылайша біз құбыжық қасқыр деп ойлаған адам қарғыс атқан құрбан емес, ауқатты оңбаған маньяк, азғын болып шықты. Мануэлдің құбыжық қасқыр емес, жай ғана адам екенін дәлелдейтін тағы бір факт оның құрбандарының киімін сатуы. Бұл істің бөлігі арқасында айыптаушылар Мануэл жазадан қашатын қойтырғы әрекеттер ойлап таба алатындай, есі орнында екенін дәлелдеді. Нәтижесінде Мануэл Рамасанта өлім жазасына кесілді. Бірақ бұл соң емес, кенет Филипп атты кісі пайда болды. Бұл лақап аттелінген. Негізінде ол Жозеф Дюран, бүкіл әлемді аралаған гипнозшы болатын. Дюран Испания патшайымына хат жазады. Хатта өлім жазасын шегере тұруды өтінеді. Себебі дәрігерлер іске тым немқұрайлы қарады деп ойлайтын. Егер рұқсат берсе, ол гипноз арқылы Мануэлдің миында не болып жатқанын көре алатын. Изабелла патшайымда бұл іске деген қызығушылық пайда болып, өлім жазасын өмір бойына бас бостандығынан айыруға алмастырды. Патшайым түрмеде Мануэлді жақсарып күзетуді бұйырады. Ол кім екен? Адам, қасқыр, болмаса өзін қасқыр деп санайтын жынды адам. 2 жыл өте Рамасанта қатерлі ісіктен түрмеде қаза табады. Бұл уақыт бойында ол ешқандай да құбыжық қасқырға айналмаған. Сен құрбан болған 4 адам шынымен қасқырдан қаза тапты деп айтып едің ғой дейсіздер ме? Мануэл енді өз құрбандарын орманда қалдырған жоқ па? Сол кезде қасқырлар балғын еттің дәмін татуға неге келмесін? Осылайша таңғажайып оқиға соңына жетті. Мен де сіздер секілді қасқырдың пайда болуын асыға күттім. Ай, осы маньяктардың сот залына келгенде сандырақтайтыны.